Шығыс Қазақстан облысында тағы да ауызсу шықты. Бұл жолы індетке Тарбағатай ауданындағы төрт түлік шалдыққан. Ауызсуға ұрынған мал Жаңаауыл және Маңырақ ауылдық округтерінен анықталды. Соңғы мәлімет бойынша осы аурудың кесірінен 800-ден астам ірі қара малдың көзі жойылып, ауданда карантин жарияланды. Ауру басқа жаққа тарап кетпеу үшін індет шыққан ошақтарда залалсыздандыру жұмыстары жүргізілуде. Жолдарға санитарлық бекеттерді қойылды. Осыдан біраз уақыт бұрын Аусыл Үржар ауданынан шығып, Ақшоқы елді мекеніндегі бүкіл ірі қара мал өртелген болатын. Бұл жақтағы карантинде әлі аяқталмаған.